Короче, достар, біз енді Шеллиді жеткіземіз. Мортизді жеткізіп тастадық. Көрмеген болсаңыздар, менің шортс видеомның соңғы видеоларын көрсеңіздер болады. Мен Мортизді наконец-то жеткіздім прайм. Енді біз Шеллиді жеткізетін боламыз. Шеллиді бізде 700 кубокқа тамандай бар. Осындай кубокты тез қосатын бар екен. Дәл осыны көздейтін боламыз. Маған бұл қатты қатты көмектеседі, короче. Шелли менде екінші орында, үшінші орында тұр екен. Үшінші орында тұрғаннан кейін дамытып тастайын дедім. Енді көп не болған, маған да тиімдірек қой негізі. Давай, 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 Эль Примо. Бля, мында бір адам өлтіру қиын екен, достар. Кәдімгідей мықтылар ойнайды екен. Мынаны, Эль Примоны өлтіріп тастау керек ше. Давай, давай. Ой, бля. Енді мына бұл, бля, бля, мені өлтіріп тастайды бұл. Сұмдық қой. Бірақ бұны да өлтіріп тастауға болады. Давай, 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 давай. Бля, ана жаны аз қалды, бля, бірақ менің де жаным азайып қалды. 8 бойсыз қалды. Енді бізге ана бұл алдымызға келсе. Ей, хорошо, давай, давай, енді өлтіріп тастаймыз. Бля, анау жаным азайды, давай, давай, давай. Еба, бұл анау Эль Примо өлтіріп тастады. Енді біз крышеваем етеміз, топ бір алуымыз керек қой біздің. Енді так, тоқта. Мен жеңілмей келе жатырмын, еще қатарынан 6 рет па, сондай топ бір алып келе жатырмын. Бравлдан мен болсаң келгенмін. Давай, енді өлтіріп таста, өлтіріп таста, давай, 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 хорош, хорош, хорош. Давай, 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 давай. Ой, бля, жаным азайып қалды ғой, бірақ әдемі. Топ бір алсам, иә, кайф. Мынаны өлтіріп тастасам, руки ады, руки алайық. Гиперзаряд қолдана алмай жатырмын ше. Кеттік. Мынаны өлтіріп тастау керек. Ана екеуі атыса берсін, мен сосын топ бірге атамыз. Ей, хорош, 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 давай, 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 давай. И хорош. Мынаны өлтіріп тастау керек. Енді, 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 енді. Давай, давай. Енді, енді гиперзаряд. Ей. Хорош. Топ победаға 8 берді. Сонымен маған 21 қосып берді. Потолок, короче. Нормально көтеріп қалғансың ғой, достар. Көрдіңіздер ма, мен до конца ойнадым ғой. Солай ойнау керек, достар. Модификатор дейді. Аналар қатарында 20 прайм. Короче, супер срапид файт. Маған қатарынан екі рет атысқан кайф. Мына көздейін таңдай. Ей, бәле, анау Пайпер. Ебать! Топ 10, чеки топ 10. Потолок. Бәле. Сонда потолок шашылып қалды ғой, ә. Ровно 700 куб қалды енді. Ақтап тастау керек до конца. Давай, давай. Қиындар түспесе ше. Кайф. Так, я понял. Бір алатындай бар екен мына команданың ішінде. Давай енді. Не береді екен? Конечно, жан толтыру. Маған жан толтыру ұнайды негізі. Мына анамды алуға болады, бірақ енді ол ұнамайды маған дұрыс. Шелли мен Шелли дегенді көрмеппін де қоясың. Давай, енді ана Шеллиді өлтіріп таста, сосын ей, ей, мына жақтан біреу келді ғой. Давай, давай. Мына қандай бойыз? Ей, қане. 200 жаннан қосып жатады, кайф аларсың. Бля, қатып тастады мынау. Қане, ей, хорош. Енді құтса қатып қатырып тұр. Мынаны өтіп аламыз. Мына екеуін өлтіріп тастауға болады бітеді. Мына екеуін. Мынаны өлтіріп тастаймын ғой, мен смело өлтіремін. Мынау сен клоун емес па, е? Ей, қане, қане. Ей, хорош, екінші өлтіреміз енді, хорош. Мынаны өлтіріп тастау керек, мына Эмізді өлтіремін ғой, әшейін өлтіремін. Шешіп жіберген кезде. Екіншісін, екіншісін, давай, давай. Давай, давай, давай. Мен Шелли туралы әшейін әшейін видео салмаймын ғой, достар. Шеллиді қарасаңыздаршы барып. Шелли мен қатты ойнаймын енді. Фрэнкті праймға жеткіземіз енді, құдай қаласа, достар. Давай. Аяқты мынаны өлтірсем, давай. Ей, хорош. Бірге бір қалдық. Ссылка деген осы екен ғой, стоп. Новинье деген. Ой, маған вообще тиісе алмадым. Алдынан шығамыз ғой. Өзі келді. Хорош. Хорош. Еба, достар, 14 қосып берді победа. Потолок болса 27, достар. Кайф қой, кәдімгі кайф. Мынаны пайдаланып қалу керек қой. Мынау арқылы мен Шеллиден прайм шен жетемін ғой жеке. Мынаны пайдаланып қалу керек. Мынау деген потолок қой кәдімгідей. Пайдаланып қалыңдар. Мына жерде супер үш, екі жаңа, бірақ басында мына неден өліп қалған болмады. Победаларым күйіп кеткен ғой, яғни алты, екі банкі бар. Бұл банкіні сындырудың өзі қиын. Мындай кейбір кезде сындырып қалу қиын болады. Мына Шеллиді өлтіріп тастасам ба? Ей, мынау кім өлтіре ма? Ей, мына әшейін өлтіре ма? Ей, Шелли ғой, Шелли. Мына Шеллиді аямаймын ғой мен. Ей, мен жаныма жеп отыр ғой. Бір оқ қой мынау. Епа, достар, ойбой, сау.